Саламатсыңдар ма, балалар? Мен Ахмет Жұбанов атындағы дарынды балаларға арналған республикалық қазақ мамандандырылған музыка мектеп-интернатының бастауыш сынып мұғалімі Жәкішева Гүлбараш Әбжаппар қызымын. Қашықтықтан оқытудағы 4-ші сынып қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Сабағымызды бастамас бұрын сан есім жайлы қайталап өтсек. Сан есім дегеніміз не? Заттың санын, ретін білдіретін сөздерді сан есім дейміз. Сан есімдерге қанша, неше, нешінші деген сұрақтар қойлады. Мысалы, 5 кітап, 2-ші үй, 30 килограмм. Мұндағы сан есім 5, 2-ші, 30. Балалар, бүгінгі өтетін тақырыбымыз дара және күрделі сан есім. Ортақ тақырып, ғаламшар құпиялары жайлы білімдеріңді тереңірек жетілдіресіңдер. Сабақтың мақсаты – сендер тыңдаған мәтіннің негізгі тұстарын белгілейсіңдер, соған сүйеніп мазмұнын айтасыңдар. Сөйлемнен сан есімдерді тауып, дара немесе күрделі екенін ажыратасыңдар. Сан есім құрамына қарай дара, күрделі болып бөлінеді. Дара сан есім бір сөзден тұрады. Мысалы, 1, 10, 50, 1000. Күрделі сан есім 2 немесе одан да көп сөздерден тұрады. Құрамындағы сөздер бөлек-бөлек жазылады. Мысалы, 35, 2000, 23, неше, қанша, нешінші, неше деген сұрақтарға жауап береді. Бірінші мәтінге назар аударыңдар. Ғарышқа 1957 жылдың 3-ші қарашасында алғашқы жол салған Лайка деген ит болатын. Ол герметикалық қабықпен қапталған жер серігімен ұшырылып, аман есен оралды. Лайка итінің артынан басқа да иттер ұшырылды. Олар 1960 жылдың 19 тамызында ұшырылған Белка мен Стрелка иттері болатын. Олармен бірге 40 тышқан, 2 сұр тышқан, әр түрлі жәндіктер, өсімдіктер мен микроағзалар ұшырылды. Олар жерді 17 рет айналып оралған. Балалар, берілген тапсырманы орындап көрейік. Мәтіннен сан есімдерді тауып, дара немесе күрделі екен айтайық. Сан есімдер 1957. Күрделі сан есім, өйткені 5 сөзден құралған. 1957. 3. Дара сан есім 1960. Күрделі сан есім 4 сөзден құралған. 19. Күрделі сан есім 2 сөзден құралған. 40. Дара сан есім 2. Дара сан есім 17. Күрделі сан есім 2 сөзден құралған. Екінші тапсырма. Берілген сан есімдерді сөзбен жаз, олардың дара немесе күрделі екенін дәлелде. Балалар, сендерге уақыт беріледі. Орындап болсаңдар, дұрыс жауабын көрейік. 7. Дара сан есім. 9. Дара сан есім. 11. Күрделі сан есім. 27. Күрделі сан есім. 189. Күрделі сан есім. 620. Күрделі сан есім. Барлықтарын дұрыс орындады деп ойлаймын. 3-ші тапсырма. Өздерің жеке орындайсыңдар. Мәтелді жатқа жазасыңдар. Сан есімдерді тауып, мәтелдің мәнін түсіндіресіңдер. Білгенің 19, білмегенің 99.
Ал балалар, сабағымызды қортындылай келе, сан есім туралы білетінімізді сызбаға жинақтайық. Сан есім заттың санын білдіреді. Мағынасына қарай реттік, есептік, құрамына қарай дара күрделі болып бөлінеді. Неше, нешінші, нешеу, қанша деген сұрақтарға жауап береді. Сонымен балалар, бүгінгі сабақта қандай жетістікке жеттіңдер, дескриптор арқылы өздеріңді бағалаңдар. Яғни, сан есім сұрақтарын білемін, сан есім құрамына қарай дара немесе күрделі болатынын білдім, мәтіннің ішінен сан есімді тауып, қандай сан есім екенін ажырата аламын. Сабаққа қатысқандарыңа рахмет. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.